Нидерланды полициясы 700 эко белсендіні қамауға алды. Олар Гага қаласындағы ең маңызды жолдардың бірін жауып тастаған. Жойылуға қарсы көтеріліс қозғалысының мүшелері көше жаппайға шеруге шыққан болатын. Ондағы талаптар биліктен пайдалы қазба өндіруге үкімет тарапынан көмек қаржы бөлуді тоқтату. Алайда олардың бұл наразылығы ресми органдардың тарапынан қарсылыққа тап болып, полиция мұздай су шашты. Сонда да белсенділер тарамай акцияны жалғастыра берген.